Осы ма, родной? Иә, осы. Білемін ғой мен, мына помпаны ауыстырып жіберейік. Жо, оған тиіспе. Мына болттарды көрдің ба? Жоғалтып алмай. Қайдағы помпа? Колодка ауыстырамыз қазір. Смело ғой мына. Ох, ё-моё, дұрыс шықпай жатыр ғой че-то. Е, аккуратно салайық енді. Уайымдамаса, қазір ұрып ұрып жүреміз, кіреді. Е, абайлай, сындырып алмашы. Уайымдамасайшы, родной, стаж бар ғой, стаж бар ғой. Бәленбай жыл істегенмін ғой, білемін ғой. Е, мынау дұрыс регулировка жасап жатқан жоқсың былай, брат. А, дұрыс осы, иә. Қазір дөңгелекті саламыз, балансировкасын істеп жібереміз, болды, нормально. Мә, бұны іздеп жүрсем жан жақта, сөйтсем жатсын, қарасайшы. Е, Асхат, тұрсайшы. Е, жұмысқа бар, блядь, бастығын іздеп жүр ғой. Е, қуасың ба сен? Е, е, обед бітті ғой, бар, жұмысыңды істе. Е, е, Асхат, е, жалқаусың ғой жаман. Е, тұрсайшы, Асхат, мына қатырасың. Бар енді. Ля, айлық қашан жібересіңдер? Беш болып кеттім ғой, е. Кешігіп түседі енді. Бәріне қарызым, не, тезірек қарызымнан құтылайыншы, жіберіңдерші айла. Ей, не болды? Ой, бір звондап қоймай қойды ғой. Тек обедтен кейін бара саламын жұмысқа, айта саламын, бір проблемалар шығып қалды.